Ақ сергештің әруағы. Қардыбай жесем қалжыңбас адам. Бала күнімізде ауыл арасында Қардыбайдың қағытпалары деген желілес әзіл қалжың әңгімелер желдей есіп жүретін. Қайсы бір жылы қыста Астананың іргесіндегі Қажымұқан ауылында тұратын сол Қардекеңмен бірге Қытайдағы ауылыма бардым. Қалың ел жиналып хатым оқылып жатқан бір жерде отыр едік, ортаға сақалы кеудесін жапқан қария келді. Қаумалап амандасып жатырмыз. Бір кезде ақсақал Қардыбайға бұрылып, жақында қалаға көшіп алғанын айтып, қайыра есен саулық сұрасты. Қардекең аман саулық айтысып бола бере, қалаға көшкенше Қазақстанға көшпейсіз бе? Деді. Ақсақал езуіне сәл күлкі үйіріп, бұл жақта ата-бабамыздың қабірі жатыр. Мен кетсем оған кім Құран оқиды деп еді, айнала жұрт ду етіп жарыла күлгені. Қолды сілтеп, бас шайқасып, ішек-сілелері қатып, қыран-топан күліп жатыр. Ал Қардекең тіпті мәз, Хамзаны құшақтап қояды. Мына жұрттың күлкілерін сонша түсінбей аңырап қалдым. Әлде дұрыс тыңдамай қалдым ба дейін десем, жап-жақын жерде ап-анық естіп тұрмын. Сонша күлетін дүние емес қой. Сөйтсем, бұл әңгіменің тарихы бар екен. Хамза қария Қардыбайға анау сөзді айтқанда ауыл адамдарының ойына бірден сол тарихи оқиға оралып, есінен кетпестей болған екені, деп мәз болысып жатқандары екен. Жұртты күлкіге қарық қылып тұрған Хамза қария Қардыбайға жезде болып келеді екен. Сонша жақында емес, рулас апайын алған. Біздің жақта сонша жақын болмаса да, руынан қыз алған жездеге әзілдеу дегеніңіз ұрт тілді, қушыкеш жігіттердің сүйікті бір кәсібі. Ертеректе Хамза мен Қардыбай бір жақындарының ұлына құдалық сөйлесіп келуге жолға шығыпты. Жол мөлшері таңертең ерте шығып, жебелей аяңға аракідік желіс қосып отырса, ақшамда жетер алыс жер екен. Алайда аздап молдалығы бар Хамза ауылдан шыға бере қабір көрсе болды, бұрылып, аттан түсіп Құран оқи беріпті. Бара жатқан шаруалары құдалықтың жайы екенін, тым кеш барса ыңғайсыз болатынын айтып, Қардекең біраз қамшыласа да, Хамза қабірге бұрыла бергенін қоймапты. Тіпті кейбіріне құдам еді, құдағиым еді деп, ұзақ сүрелерден соза әуендетіп, батасының өзінде бар тілегін сарқып айтып, жолдасының сабырын әбден тауысыпты. Сонымен не керек, жебей қамшыланып, желе жортып келе жатқан екеуге алдағы белегірден тағы бір үйген тас қорым көрініпті. Бұл қорымның жағдайын Қардыбай жақсы біледі екен. Жақындағанда атын тебініп жіберіп, сәл дөңестеу жерге жиналған қорым тастың етегіне келіп, асығыс үсігіс аттан түсіп, шарт жүгініп отыра қалады. Артынан Хамза да жетіп, ол да асығыс үсігіс аттан түседі. Ақыры шетінен оқып келеміз ғой, әруақ аттап кеткендей болмайық, қанекей, дейді Қардекең. Қырысып келе жатқан жолдасының істі енді өзі бастағанына қуанып қалған Хамекең тамағын қырнап, әр әріптің қирағатын шығара отырып асықпай оқиды. Оқып болып батасын жасарда, кім деп айтам, дегендей Қардыбайға қарайды. Қардекең сәл күмілжіп барып, Ақсергеш марқұмның әруағына деп төмен қарап ауыр күрсінеді. Хамекең аты бір түрлі екен дегендей жалтақ-жалтақ қарайды да, бата сөзін бұзып басқа сөз айтатын емес. Ақсергеш марқұмның әруағына деп Қардекең сөзін қайталап айтып бет сипайды. Екі жолаушы аттарына мініп енді алға ілгерілей бергенде әлгі Құран оқыған қорғаны қора болып шығады ғой. Қора болғанда үлкен мал қора емес, көшкен елдің бір-екі күн дамылдағанда қозылақ қамайтын үйшігі. Жаңбыр жауғанда үстіне шатыр жаба салатын қылып, 3-4 ағаш айқастырып қойған. Атын тебіне дәл тұсына жетіп келгенде, іші қозылақтың құмалағына сарғайған үйшіктің есігіндегі ергеншек ағаш шалқасынан жатыр екен. Бұл қалай болды дегендей аң-таң қарап тұрған Хамзаға Қардекең саспастан, Ақсергеш деген хайуанның қабірі еді, өзі қашып кеткен бе, біреу сойып алған ба, есігі ашық қалыпты ғой, деген екен. Қаншама қалжыңға қыңқ демейтін Хамзекең атты ұрып жіберіп, құйын перін кеткен екен. Соңынан далбақтап Қардекеңде шабады. Не керек сол шапқаннан мол шауып, екінті ауа баратын үйдің белдеуіне ат басын бірақ тіріпті. Суыт хабар айтып келгендей аттары қара сүмектерге малынған жолаушылардан үй иесі алғашында тіксініп қалады. Және бұлар бір-біріне де ләмемдеспей сұрланып алған. Келген жұмысы құдалықтың жайы. Хамзаның түнерген түрінен кісі қорқатын, енді үй иесі қысыла бастайды. Ақыры Қардекең сыртқа шығып, оңашада мән жайды түсіндіреді.
Мал сойылып, құдалықтың жайы айтылып, таңертең 2 жолаушы кері қайтады. Хамзекең атқа тақымы тиген бетте алға түсіп алып, желе жөнеледі. Соңынан сүлектетіп, Қардекең де қалмай арқан бойы ілесіп отырады. Сөйтіп, әлгі Ақсеркештің қабірінің тұсына да келеді. Сонда Хамзекең ерге бір жақ жамбастай отырып, үйшікке арқасын беріп, теріс қарап өтті дейді. Ауыл шетіне іліне Хамза өз үйіне тартыпты. Құдалыққа жұмсаған үйге келісім жайы, келесі қадам туралы Қардекең бір өзі барып айтыпты. Ал Ақсеркештің әңгімесі ертесінде құда жақтан да, Қардекеңнің ауылы жақтан да будай көтеріліп, жалпақ жұртқа жайылып кете барған ғой. Содан бері 30 жылдан асқан екен. Жезделі балдыз болып қалжыңдасып жүрген Хамза мен Қардыбайдың ләмим деп тіл қатыспағанына да 30 жылдан асыпты. Хамзекеңнің қатты ашуланғаны сондай, одан кейін кездескенде Қардыбайдың сәлемін де алмаған екен. Кейін Қардыбай Қазақстанға көшіп кетеді. Араға аттай 6-7 жыл салып қайта барғанда топ ішінен Хамзаға қайыра сәлемдесіп, Қазақстанға көшпейсіз бе дегеніне қалжыңмен жауап беріп, бір жағы кешіріп тұрғандағысы екен. Әй, кәрі жезде, райыңнан қайттың ау ақыры, алдыңа бір-ақ Серкеш әкеліп, әумен десем, бата жасар ма едіңіз, дейді сонда да қоймай Қардекең. Жасамағанда, Құран оқығанда бата жасамайды дейсің бе? Алып келші кәне, дейді кәрі жездесі. Ауыл адамдарының сол күнгі риясыз күлкісін, Қардекең жездемнің сол күнгі ризалық қуанышын айтып сұрамаңыз. Ақ марқадай тыраңдап, Ақсеркештей шұнаңдап, Хамза қарияны қайта-қайта құшақтады емес пе?